Костанайда 11-ші азаматтық форум өтті. Биылғы кездесуде алғаш рет халықаралық ұйым өкілдері қатысты. Бизнес өкілдері, үкіметтік емес ұйымдар мен мемлекеттік қызметкерлер өңіраралық ынтымақтастық тәжірибесімен бөлісті. Бельгия, Нидерланды, Ұлыбритания мен Өзбекстан елдерінен келген қатысушылар форумды ұйымдастыру деңгейін жоғары бағалады. Қазақстанда азаматтық қоғам белсенділігі жыл санап күшейіп келеді. Мәселен, Қостанай облысында соңғы 3 жылда үкіметтік емес ұйымдардың саны 30%-ға артқан, яғни қазіргі күні 1000-нан астам ұйым 20 бағытта мемлекеттік әлеуметтік тапсырыспен жұмыс істеп келеді. Жүйелі жұмыстың нәтижесінде ауыл аймақтарда жұмыс істейтін үкіметтік емес ұйымдардың қатары көбейді. 2018 жылы олардың үлесі 25% болса, қазіргі күні 40%-ға жетті. Биыл Костанайда өткен азаматтық форум тақырыбы халықаралық ынтымақтастық деп аталып, аймаққа инвесторлар тарту, әсіресе шекаралас өңірлермен әріптестікті нығайту мәселелері көтерілді. У нас имеется договоренность. Біз Қазақстанның азаматтық альянсымен әріптестік орнаттық. Биылғы жылдың басында тиісті меморандумға қол қойылды. Соның нәтижесінде екі ел ұйымдарының арасында өзара іс-қимыл платформасын құрдық. Шетелдік әріптестерге Қостанай облысы әкімдігінің бизнес пен үкіметтік емес ұйымдармен байланыс тәжірибесі де қызықты. Соңғы 5 жылда аталмыш ұйымдарды қаржыландыру 320 миллион теңгеден 1 миллиард теңгеге ұлғайған екен. Бұл қаражаттың аясында мүгедектерге жалпы отбасы институтын дамытуға, үкіметтік емес ұйымдарды дамытуға, азаматтық қоғамды ынталандыруға бағытталған жобалар қатары жалпы алғанда облыс бойынша 300 жоба жүзеге асырылып жатыр. Форумға қатысқан араймақ белсенділері әлеуметтік әріптестік бағытында да байланыс орнатты. Сондай-ақ Астанада өтетін азаматтық форумда айтылатын пікірлерді қорытындылады. Руслан Расланұлы, Нина Шаппо, Информбюро, Қостанай облысы.